Павлодар облысында Қаныш Сәтбаев атындағы Ертіс Қарағанды арнасынан су жіберіле бастады. Тіршілік нәрі шабындық жерлерді суландырып, шілдерді өлеңті тұрғын үй алабындағы су тоғандарын толтырады. Мамандар осы арқылы экологиялық жүйені сақтап, ауыл шаруашылығы мақсатындағы аймақтарда тіршілік нәрімен қамтуды көздеп отыр. Шабындық жерлерге жіберілген судың алғашқы легі Ертіс Қарағанды арнасының бұл шлюзінен босатылады. Дәл осы жерден шідерті өлеңті аймағына кетеді. Екібастұз қаласының ауылдық аймағы мен Ақтоғай ауданының шабындық жерлері суға толады. Қаныш Сәтбаев атындағы арнадан босатылатын су 21 мың гектарлық жерге жайылады. Осылайша жақын маңдағы ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерлердің барлығы тіршілік нәрімен қамтылатын болады. Сонымен қатар Әулиекөл өзендер жүйесіне жататын айдындарына да су таралады. Өткен жылы Ақтоғай ауданының шаруалары су тапшылығына шағымданған жаз айларында шабындық аумақтары құрғап, шөп аз шыққан. Сондықтан биыл жіберілетін тіршілік нәрі 80 миллион текше метрден 120 миллион текше метрге көбейтілді. Мақсаты бұл, яғни шідерті өленті эко жүйесін сақтау мақсатында, сонымен қатар жаңағы Екібастұз және Ақтоғай өңірлеріндегі жаңағы су жайылмаларын қажетті деңгейде, қажетті көлемде суландыру мақсатында, яғни бұл жаңа егер өткен жылдары бізде аз көлемнің салдарынан жаңағы көп сулардың балық қырулары орын алса, биылғы жылғы жіберілген су көлемі оның нәтижелеріне өзінің септігін тигізеді деп санаймыз. Сала мамандары жарты ғасырлық тарихы бар арнаның келешегіне алаңдаулы. Гидротехникалық құралдары алдағы бірнеше жылда істен шығуы мүмкін. Канал требует реконструкции. Арнаның техникалық құралдарын жаңарту керек. Модернизациялау өткен ғасырдың 60 жылдарынан бері жүргізілмеген. Жабдықтардың барлығы ескірген. Алайда биылғы кезең еш қиындықсыз өтуі тиіс. Тыңғылықты дайындалдық. Бірақ арнаның жұмысы бірнеше жылға ғана жетеме деп қорқамыз. Мәселе республикалық деңгейде көтерілгенмен әзірге еш шара қолданылмаған. Ал сала мамандары арнаны қалпына келтіру бағдарламасын әзірлеп қойған. Ақмарал Есімханова, Марат Игіліков және Жеңіс Темірболат, Хабар 24, Павлодар.